Ассалаумағалейкум, достар! Қалай жағдайларсыңдар? Мен бүгін бір менде сендерге ғасыр жаңалығы бар, себебі менің YouTube каналымда ақыры видео шықты. Осы көріп жатқан видеолардың, әрине, соңғы видеоға ровно 4 ай болған ғой, жігіттер. Ё-моё, 4 айда не бітірдің десеңдер, нихуя бітірген жоқпын. Ал бүгін енді YouTube каналым қор болмақсың деп, әйтеуір өтірік болсын, сіздерге видео түсіріп тастайын деп шештім. Бүгінгі видеоның тақырыбы: рандомный региондарды зерттейміз, короче, аралаймыз, короче, кетіп қыдырамыз, короче, басқа региондарға. Ал басқа региондағы аккаунтқа переход деместен бұрын мен өзімнің гильдиямды таныстырып кетейін, достар. Менің гильдиям ФРР Лиц деген гильдия. В общем, жақында ғана аштым, 5 күн болмаған шығар әлі ашқаныма. Короче, мына гильдияға қалай кіремін деп басың қатып жатса, саған жауабын айтайын. Мен Тик Токта күнделікті емес енді, актив болып стрим жасап отырамын. Сол стримде код командаға кіріп үлгерген адам үшін гильдияға без прав кіретін болады, әрине, активный болу шартымен. Активный болмағандарды офицерлер гильдиядан көтінен бір ақ теуіп шығады. Гильдияға кірген соң актив болсаң, ник ауыстыру талап етілмейді. Ауыстырғың келсе, өзім жасап беремін от души. Бірінші басқа регионға бармай тұрып, өзіміздің регионда не заттар бар екенін көріп алайық. Кейін подписчиктерден сұрап отырмаймын, біздің регионда мынау бар ма еді, мынау бар ма еді деп ше. Барлығын тап тұйнақтай қылып көріп алайын, одан кейін бірақ кетеміз. Ал енді точно переход. Енді мен рандомный регион ашып жіберген болатынмын. Қандай, Куба Америка ма, солай аталады. Аты бір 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 Америка точно тұратын. Ал регионға обзор бастайық. В общем, ал сен арнама тіркеліп, лайк басып отыр. И бұл регионда үшінші уровеньға жетсең, бірден алок береді екен. Қараңдар, төртінші уровень Келли, сондай сондай персонаждардың бәрін халява қылып тарқатып жібереді екен. Бля, біздің регионда да дәл осындай ма, көріп алу керек еді асықпай. Ал енді мына ізбеттері біздердікінде екен. Фон, ава, эмоция, стенка дегендерді береді осындай уровеньге жетсеңдер. Көп сөз, боқ сөз деп тұр, джекпотқа кеттік біздер. Джекпоттан не хуйня, не каламаналар бар екен. Ал енді бұл жерде ешекті көріп тұрық деп, джекпотқа кіре сала скейтбордпен парашюттің орнын басушы ешек күтіп алды. Және жерде говно граната мен катана бар. Бұл жерде, как обычно, Демон Слэйердің өтпей қалған аксессуарлары. Ойбай, анимациясы күшті ғой. Мына квадрат жасаған кезде шығатын емес па? Іш бетінде де біраз анимациясы барлау ма? Мына жерде анимациялар көп екен. Смело керегіңді ал деп тұр ғой. Ош, мыналарын қуады екен ғой. Неге основной затқа, неге рюкзак қойып қойған ше? Қимылдайды екен мына рюкзак ше. Зато стенасы топ, өзіме ұнады стенасы. Мына ішінде хуйня жоқ екен. Енді мынау чё за эмоция? Короче, сердасер дейді да, ой деп гүл лақтырып жібереді. Нормальный эмоция, по моему ше. Бізде жақында шығып қалатын шығар осы эмоция. И галактичный гранатасы бар екен, күшті. Донатерлер, қайдасыңдар? Скар Мегалодон мына жақта просто так мында тұрыпты. Короче, мына қасында біздерде бесплатный берген бір стена тұрыпты. Ана жерде орысша жазу болу керек, по моему. Қазір көрейік жазуды, орысша жазуды. Все, ана жерде тұр екен. Мына алмазный джекпотта енді бір қыздың наборы тұр екен. И золотой джекпотта мына жерде топовый бір набор тұр. Ей, ешактар, бізге неғып шығармайсыңдар? Ебанутый, адам ажыратады осы Гарена ше. Мыналардың бояқ басы басқаша демеңдерші десем, бірдей екен. Болды, все. По моему, магазинде ондай дым жоқ. Мына жерде бар, көрсеңдер болады. Мен тездестіріп өткізіп жатырмын. Мына жерлерде көрсете отыратын болсақ, іш пысып кетеді. Просто так мына жерде қызық емес заттар. Короче, хуй қабылдамағаннан кейін өзім тастаймын, конечно. Hola. Hola. Hola, bro. Go 1vc1, bro. Go 1vc1, bro, bro, bro. I'm from Kazakhstan, bro. Hi. Love you or whoever. Hi. Yo, манаңғара. Айбай. Ал енді, достар, келесі видеода осы региондағы бір любой ұлтпен СНС атысқан видеомды қой десеңдер, короче, осы видеоға бір 500 лайк жинап тастаңдар, смело видеоны салам Ютубқа сол мезетте ғана. 2000 подписчикке чуть қалып тұр екен. Давайте, жігіттер, жеткізіп тастайық. Ал давайте.